Сәлем, достар, бүгін біз каналымызда солтүстік тегі жарықтар, жарқылдар, немесе северное сияние дейді ғой, соны суретін салатын боламыз. Ең алдымен біз қағазымызды сулап аламыз. Жақсылап қағазымызды сулап аламыз. Бұл суретті акварельмен және де гуашпен де салуға болады. Ең алдымен ылғал су қағазымызға осылай сары түсті бояуды алып, осындай жердің ең алдымен және де осындай жоғарыға созылған қисықтарды саламыз. Яғни бұл біздің аспанымыздың бөлімшелері деп айтсақ та болады. Енді бұл түстерге ақырындап түрлі түсті түстерді қосамыз. Ең алдымен жасыл түсті қосамыз. Жасылды ішкі сыртқы бөліміне қосу керек. Бірақ барлық қисықтарға қоса бермейсіздер. Оны естеріңізде сақтап алыңыздар. Кейбір жерлерде ғана болады. Енді кейінірек бізге қызғылт сары түс қажет болады. Қызғылт сары түсті осылай сарыдан кейінгі палитраны қосамыз. Көрдіңіздер ма? Қағазымыз су болған кезде бояуымыз ақырындап жайыла бастайды. Қағазымызды ақырындап бояйды. Енді сары түс мына жерде аз болғандықтан мен сары түсті толықтырып жібердім. Қосамын сары түсті. Ал енді сары және де қызғылт сарының арасында қалған түстердің боялмай қалған жерлерді қанық қызғылт түсті қосып бояп жібересіздер. Ең соңында өте әдемі көрініс болады. Оны еш пайымдамаңыздар. Қазір түсініксіз болып тұрған шығар. Бірақ соңында өте әдемі. Міне, тіпті экранымыздың оң жағында қыстырып қойған екен суреттің нәтижесін салған сабақтың. Суретке қарап көрсеңіздер болады. Кейінірек көк түсті алып, сары жасыл түстердің арасында қалып қойған, боялмай қалған жерлерді бояп жібереміз. Және де үстіңгі бөлімін бояймыз. Яғни бұл біздің аспанымыз. Жарқылдан бұрын аспанымыздың, яғни фоны болып саналады. Осылай жағып шығасыздар. Ең соңында бұл түсті әрине көк түсіңіз қанық болмаса күлгін түс қоссаңыз да болады. Өте әдемі көрінеді. Міне жердің суретін салып шықтым. Яғни көгілдір түс қылып бояп сарыны. Енді ылғал, кішкене ылғал кесточкамызды алып суретіміз кеппей тұрған кезде төменнен жоғары қарай кисточкамен суретімізді, яғни бояуларымызды жоғары қарай тартып шығамыз. Ұзыннан төменнен жоғарыға қарай. Күлгін түсті қосып шықтым арасынан, жерге де күлгін түсті қостым. Және де қайтадан жаңағы солтүстік жарықтарына шағылсын суретке бейнелеу үшін осылай ылғал кесочкамен жоғарға қарай жүріп шығасыздар. Сол кезде аспанымыздың құбылысы өте әдемі бейнеленеді. Ендігі кезекте сары түсімізді алып жердің суретін саламыз. Яғни көріп тұрғандарыңыздай төменгі бөлімнің жартысы сары, жартысы қызғылт сары, және де жасыл, және де кішкене ғана көгілдір түс бар. Соларды сол порядокпен бояп шығасыздар. Енді суретіміздің кепкенін күтеміз. Суретіміз кепті. Енді қара түсімізді алып, біз
алыста бейнеленген шыршалардың бейнесін саламыз. Оны ең алдымен жерді салып алғаннан кейін, ақырындап сол жердің бойына, міне, аланды бейнелеп алдық, немесе қырша, жайық, көк жайық, жерді бейнелеп алғаннан кейін, осылай ұрлау тәсілі арқылы шыршалардың бейнесін саламыз, яғни ол жоғарыда толықтау, төменгі жағы толықтау, жоғарғы алған сайын жіңішкере беретін ағаштар бейнесін салып шығамыз. Ал одан кейін қызығы біз бұғымыздың суретін саламыз. Яғни олень, северный оленьнің суретін саламыз. Енді бұғының денесін саламыз. Ең алдымен жіңішке кисточканы алып, осылай денесінің пішінін салып аламыз. Яғни бұл бізде овал көлденең тұрған, және де жанында осындай басының формасына ұқсас домалақты саламыз. Және де мойнын, аяғын, қол аяқтарын салып шығасыздар, құйрығын, кішкентай ғана құйрығын саласыздар. Және де ең бастысы бұл бұғының бұғы екенін көрсететін, бұл бізде мүйіздерін салып өтесіздер аяғын. Жоғары жағында жуандау, төменге жағы жіңішке болып салынады. Өте оңай тәсіл. Және де қосымша қара кисточканы жұмай тұрып, жерде бірнеше осындай сызықтар салып шығасыздар. Яғни бұл бізде жердің жазық емес екендігін көрсететін сызықтар. Бұғының артқы жағында өте маңызды элемент, яғни бұл вигвамдар салынады, яғни якуттардың үйлері деп айтсақ та болады. Бұл вигвамдарды салу тәсілі оңай, көріп тұрғандарыңыздай ең алдымен екі линияны тізу сызықты салып, ортасынан екі сызық жүргізесіздер, және де жоғары жағынан бір-екі кішкентай сызықтар саласыздар. Және де ақ бояумен ол вигвамдардан түтін шығарған дұрыс болады деп ойлаймын. Себебі бұл вигвамдарда адам тұратынын бейнелеу үшін деп те айтуға болады. Енді суретімізде сиқыр басталады. Ақ бояуды алып, осылай кисточкамызды себелеу тәсілі арқылы қардың жауып жатқан бейнелейміз. Өте әдемі көрінеді. Егер де сіздерде менікінде қою емес болса, бояуыңыз, ол ақ бояуыңызға тағы да бояу қосып қойылатқаныңыз дұрыс болады. Сол кезде суретіңізде ақ нүктешелер өте анық көрінеді.